Арлан Сарыарқа кездесуі екі команда да барын салып өнер көрсетті және ойынның басы өте тартысқа толы болған еді. Екі команданың да жігіттері тайсалмады, барын салып гол соғуға асықты. Алғашқы минуттардан бастап Сарыарқаның шабуылы өте керемет еді, жанкүйерлерді қолдауын арттырып жатты және біз бірінші голды небәрі екінші минутта көрген едік. Гол авторы Тимур Шингариев. Аталған шайбаға Артем Валеев пен Иван Верещагиннің қатысы бар болды. Өте керемет шабуылды бастап беріп, Тимур дәл осылай түйіндеді. Енді Арлан командасы таразы басын теңестіруге тырысып көрді және Владимир Князовтың да эмоциясын байқадыңыздар. Қуанышта шек жоқ болғанымен және араға уақытты сала отыра Арлан командасы есепті теңестіруге асықты. Қақпашы Артем Микушин қаншама мүмкіндікте өз командасын аман сақтап қалды. Десе де Арлан өзінің дегеніне жете болды. Ойынның 15-ші минуты Олег қапталынан басталған шабуыл және Владимир Волковтың соққысы шайба қақпадан табылды. Керемет пас асырып берген Олег Железнов бүгінгі матчтағы ең маңызды голға себепкер болды. Таразы бас теңесті. Есеп 1-1. Және Арлан командасы артықшылықта гол соққан болатын. Бірінші ойының соңына таман Сарыарқа командасы шабуылдап көрді, бірақ қарсылас қақпасынан саңлау таба алмады. Әдеттегі Сергей Кудрявцев өзінің үздік матчын көрсетті. Евгений Лызиннің да бағыттаған соққысы қақпаның сыртынан табылды және қақпашыға қарсы соққыда Чапыров кедергіге келтірді. Екінші ойын кезеңі өте керемет болды және Арлан командасы есепте алдыға шығуға тырысты. Степан Санниковтың пасынан кейін Даниил Парамонов Артем Микушиннан айласын асырды. Қақпашымен бетпе-бет шығу сәтінде шабуылшы қателеспеді. Таблодағы көрсеткіш өзгерді. Даниил Парамонов Арланның екінші голының авторы. Қарағандылықтар таразы басын теңестіруге барын салды және артықшылықта ойнаған мүмкіндікке ие болды. Виталий Шульга, Егор Наместников сынды жігіттер өз командасын алдыға шығаруға таразы басын теңестіруге асықты және дәл осы сәтте Филипп Кнау маңызды шайбаны қақпаға енгізді. Есеп 2-2. Сарыарқа дәл осы соққан голдан кейін шабыт алғандай болды, бірақ бұл Сарыарқаның матчтағы соңғы және Қазақстан кубогындағы соңғы голдарының бірі болды. Арлан шабыттан ойнады. Владимир Маркеловтың тапсырмасын орындауға жігіттер асықты және Олег Железнов тағы да голдық пас авторы атанды. Шайба қақпада. Владислав Николиннің керемет соққысы голға айналды. Есеп 2-3. Тағы да бір гол артықшылық құрамда соғылды. Ойынның екінші кезеңі дәл осындай Арланның басымдығымен өтті. Қақпашы Артем Микушин бұл шайбаға жауап берген жоқ. Владислав Никулин бастаған жігіттер қорғанысқа қарай көмектесті. Сарыарқа есепті теңестіретін мүмкіндіктерін пайдаланбады. Тіпті қақпашы Сергей Кудрявцев та қателескен болады. Үшінші ойын кезеңі тартысқа толып өтті. Арланның бірнеше қауіпті шабуылдары нәтижеге ұласпады. Ойыншылардың да жарақат алған сәтін байқадық. Жанкүйерлердің қуанышында шек болмады. Тартысқа толы ойында Сарыарқа есепті теңестіреді деген сенім болған еді. Бірақ қарағандылық жанкүйерлердің үміті ақталмады. Сергей Кудрявцевтің үздік ойынын байқадық. Тамаша мүмкіндікті Кузьменко да пайдаланбады. Сен соқпасаң, саған соғамын. Жүйесі орындалғандай болды. Және де ойынның 57-ші минутында Владимир Боровков бос қақпаға гол соқты. Владимир Князовтың ойын тактикасы өз жемісін бермеді. Дәл осы голдан кейін Арлан матчтың нүктесін қойған еді. Бірақ та көкшетаулықтар бұнымен тоқтамады. Араға бір минут уақыт салып Даниил Парамонов матчтағы екінші голын соқты. Парамоновтың қос голы
дубль айналды. Бұл ойынның нүктесі болған еді. Көкшетаулық жанкүйерлердің қуанышында шек болмады. Арлан командасы Қазақстан кубогының финалына жолдама алды. Владимир Маркелов та өзінің бапкерлік қызметтегі үлкен бір жетістігіне аяқ басты. Матч статистикасы назарларыңызда соққылар 25-30, жеңіп алынған шайба тастаулар 35-32, артықшылықта гол соғу 1-2, кемшілікте гол соғу болмады, тәртіп бұзу 10-10. Матчтың қорытынды есебі 2-5, Арлан командасының сенімді жеңісі, көкшетаулықтар финалда. Сіздермен бүгінгі матчты жүргізген комментаторлар, мен Ернұр Дүйсенғазы, және менің әріптесім Евгений Самойлов. Сіздерді кезекті жартылай финалдық ойында күтеміз. Сау болыңыздар!